Өтпелі кезеңнің ел экономикасына тигізген қиындығы бірқатар күрделі мәселелердің қордалануына әсер етті. Бір салаға күні қараған шағын қалаларда өндіріс орындары тоқтап, елде жұмыссыздық белең алды. Бүгінде еліміздің әлеуметі нығайып, мүмкіндігі кеңейген шақта осы мәселелерді шешу жолдарын қарастыратын уақыт туды. Армысыздар ағайын, эфирде «Даму» ток-шоуы. Құрметті ағайын, сонымен бағдарламамыздың бүгінгі тақырыбы шағын қалалардың шамы сөнбесін деп аталады. Олай болса, төрде біздің студиямыздың сарапшыларымен таныстырып өтейік. Қалижан Құлман, техника ғылымдарының кандидаты, профессор. Берік Ағыбай, саясаттанушы. Және үшінші сарапшымыз саясаттану ғылымдарының кандидаты Мұхит Асанбаев мырза. Енді тақырыпты біліп отырсыздар, шағын қала. Тақырыптың өзектілігіне де, Қалижан мырза. Жазыратын жоқ, шағын қалаларымыздың барлығы да қазір өте қиын жағдайда тұр. Тіптен шағын қалалар емес, Жезқазған, Арқалық, Семей сияқты облыс орталықтарының өзі қиын жағдайды басынан кешіріп жатыр, әлі де шыға алған жоқпыз. Ал енді Талдықорған, Көкшетау облыс орталығы болып жандар қалды деп есептеймін. Сондықтан шағын қалаларға осыған дейін көңіл бөлінген жоқ, әлі де аз бөлініп жатыр. Негізі шағын қала дегеніміз бұл облыстық орталықтардан сәл төмендеу болған. Жалпы әрбір аймақтардағы өнеркәсіп немесе кәсіпорын ошақтары бар шағын ғана қалалар. Біз бұны енді шегелеп тұрып бөлек шығарып айтуымыз керек. Бұл қалалардың болашағы ауыл шаруашылығының болашағына тікелей қатысты. Егер ауыл проблемасы көтеріліп шешілетін болса, онда бұл шағын қалалардың да болашағы болады. Елбасы биылғы жолдауында бір салалы шағын қалаларды дамыту мәселесін көтерген болатын. Содан бері біз осы қалаларға қатысты моно деген сөзді жиі қолданатын болдық. Жалпы көрермен қауымға түсінікті болу үшін осы моно тіркесін жақсылап түсіндіріп кетсеңіздер, құба-құп болатын еді. Ол енді біздің бүгін ойлап тапқан зат емес, ол бүкіл тарихын зерттейтін болсақ, мына шет мемлекеттерде, Америкада болсын, Европада болсын, осындай термин уақытысында болған бір кәсіпорынға немесе бір салаға тәуелді. Одан кейін мына көршілес Ресейде де осындай термин пайда бола бастады, Қазақстанда да пайда болуда уақытында деп ойлаймын, өйткені моно қалалар деген бізде қазір күн тәртібінде өте көп қолданылып жатыр, ол жайында шараларды қолданып жатыр. Моно дегеніміз бір сала немесе бір кәсіпорынға тәуелді болып қалған экономикасы кішігірім қалалар. Үкімет моно қалалар дамыту бағдарламасын әзірледі 20 жылға дейін. 25 мамыр күні ол қабылданды. Моно қалалардың ішінде 27 қала енді белгілі бір критерийлер бойынша. Ол критерий біз әзірледік, нелерге жібердік. Енді әкімдіктердің өздері соларға қарап белгіледі, әлеуеттерін де белгіледі. Енді сол 27 қаланың ішінде 13 шағын қала. Шағын қала дегеніміз 50 мың халқы, 50 мыңнан төмен қала. Рахмет. Құрметті көрермендер, эфирде «Даму» ток-шоуы. Тақырып шағын қалалардың шамы сөнбесін. Жалпы Қазақстанда осы мәселеге байланысты біздің дайындаған бірінші сюжетіміз тек қана сіздерге арналады. Эфирде «Даму» ток-шоуы. Қазақстанда қала мәртебесіне ие 91 қала бар. Онда ел халқының 56% тұрады. 30 қала ірі шаһар санатында. Әр қайсындағы тұрғындар саны 100 мыңнан асады. Алматы мен Астана республикалық маңызы бар қалалар болса, 14 қала облыс орталықтары. Ал қалған 61-і шағын қалалар. Аталған 60 қаладағы өндіріс орындарының 85% кеңестік кезеңде бой көтерді. Олардың 15-і табиғи қазбаларды өңдеуге бейімделді. Жаңаөзен, Құлсары, Ақсай, Мұнайгаз, Екібастұз, Абай, Шахтинск, Көмір, Рудный, Зырян, Қаражал, Лисаков, Арқалық, Хромтау, Метал Рудасын және Жаңатас, Қаратау, Жетіқара қалалары басқа шикізаттар өңдеумен айналысты. Шағын қалалардың арасында халқы ең көбі Жаңаөзен, Мұнайшылар қаласында 95 мың тұрғын бар. Қалғандарының барлығында халық саны 20 мыңнан аспайды. Елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев мемлекеттің қуаттылығы, Қазақстанның қуаттылығы, бұл аймақтардың қуаттылығы деген болатын. Аймақтардың қуаттылығы дегеніміз шағын қалалардың шамының үздіксіз жарқырауы. Қосымша мәліметтерге сүйенсек, 1980 жылдары дүние жүзінде 7 мыңнан астам шағын қала болса, 2010 жылға дейін олардың 400-ге жуығы тозып кеткен. Бүгінде бұл шаһарларда әлем халқының 6%, яғни шамамен 350 миллион адамдай өмір сүреді. Ал біздің еліміздегі шағын қалалар тозып кетпеу үшін тағдыры бір салаға байланып қалған қалаларды көтерудің жолдары
қарастырып жатыр. Жалпы моноқалалардың қазіргі ахуалын қалай бағалаймыз деген сұрақты орталарыңызға көк барып тастаймыз. Шағын қалалардың проблемалары өте жеткілікті қазір кезде. Себебі бізде қазір ауыз су проблемасы. Бұл өте өзекті проблемалардың бірі. Және де жол проблемасы. Мысалы, мынау Батыс Қытай, Батыс Еуропа деген үлкен жол салынып жатыр. Онда шетінде 2 шақырым жерде ауылдар, шағын қалалар орналасса, онда дұрыс жол да жоқ. Жолдарды айтып отырсыз. Мына жақта ескіріп кетті, мына жақта мындай болып кетті деп. Жолдарға жылына жергілікті бюджеттен 15 миллиардтан жоғары ақша бөлініп жатыр. Неге? Өйткені жолдар жол болғаннан кейін оның өзінің мерзімі бар, ескіреді, жаңалап отыру керек. Бір жыл кешіктіңіз ба, экономика тоқтай бастайды. Сізге сұрақ, мына әкімшілік менеджер ретінде моноқалалардың мәселесі түбегейлі неше жылда шешіледі сіздің болжамыңыз бойынша? Ол енді моноқалаларды біз әзір бағдарламаны алып қарайтын болсаңыз, жалпы нен қарайтын болсаңыз, толық бүкіл моноқалалардың жағдайын бәрін мына 2020-ға шейінде бағдарла қабылданып отыр, бірақ ол жерде бөліп отырық. Бірінші деңгейіне моноқалалар, екінші деңгейлі, үшінші деңгейлі деп. Бірінші деңгейлі ол өсу қарқыны өте жоғары, яғни ол жерде кен орындары бар, кәсіпорындар дамып жатыр, ол қалалар алып кетеді. Ол қалалардың саны да көбейеді келешекте. Үлкен қалаға да айналуға потенциалы бар. Екінші деңгейлі ол әзірге потенциалы орташа, яғни оны зерттеулер жүргізіліп жатыр. Қандай жер қойнауы байлықтары бар, қандай кәсіпорындарды қайта жандандыра аламыз, қаншалықты жұмыс осы қалпын сақтап қалып, бұдан ары қарай халқының жағдайы жақсару потенциалы бар. Моноқалалар бұл өндіріске байланысты деп отыр. Кезінде Жаңатас қаласы болды, Кентау болды, басқалар болды. Мен Жаңатас қаласын салдырған менмін. Ол кезде қандай жағдай болды? Әзір кезде қалай? Бірақ біздер өндірісті көтермей, мына кәсіпорындарын көтермей, біздер қалалар көтер алмаймыз. Әзір кезде батыстағы мемлекет, Еуропа мемлекеттерінің кішігірім қалалары менен мына жаққа келіп қарасаң жер мен көктей. Қала менен ауыл кішігірім қалалардың жағдайын теңестіреміз. Көшелерін, үйлерін. Міне осыны біздер көтеруіміз керек. Бұл жерде мынаны қарау керек. Кезінде білесіздер, ауылды жер, әсіресе мына шағын қалалар, бұл деген тек қана өндіріс немесе экономика орталығы ғана емес, бұл мәдениет ошағы да болады. Өздерінің бір подъемный ақшалары болатын, бала бақшасынан бастап мектебіне дейін, тіпті мына кинотеатр, сондай қазіргі заманауи қоғамға қажетті нәрселердің бәрі болатын. Қазір солардың біреуі де жоқ, мысалы, көп жағдайда, дұрыс па? Бұл мәселені мен ойлаймын, көп жағдайда мына жергілікті өзін-өзі басқару мәселесіне кеп тіреледі. Мысалы, мына бюджетті ұйымдастыру, қалыптастыру бізде қалай? Жергілікті жерден орталыққа барады, одан орталықтан қайтадан бөлінеді. Бұл мәселеде егер жергілікті өзін-өзі ақтай алатын аймақтар бар ғой, мысалы, Жаңаөзенді айтайық. Немесе басқа жерлер бар, кен өндірістері бар. Олар өздерінің бюджеттерін өздері қалыптастыра алатын сондай жағдайға көтеру керек. Сондай кезде ақша бар кезде ол жерде бір белсенділік пайда болады. Экономикалық болсын, әлеуметтік болсын. Мына жа бюджет туралы айтып кетті. Былай қарайтын болсаңыз, бізде жаңағы айтады, барлығы орталық бюджетті алып қояды, сосын барып жаңағы жеткіліксіз болып отыр деген жағдай бар. Енді статистиканы көтеретін болсаңыз, бізде көпшілік облыстар орталыққа бергеннен алғаны көп. Көпшілік шағын қалаларды алып қарасаңыз, бұлар тіптен бергеннен алған жоқ дегенде екесе. Яғни ондай саясат болмайтын болса, олар өз ақшасына өздері өмір сүре алмайды. Ол тепе-теңдік. Мен түсіндім, мен сіз мынаны оқыңыз. Мен қарсы емеспін, жалпы орталықтан. Біз енді унитарлық мемлекет болғандықтан, оның бәрі дұрыс. Бұл жердегі мәселе өзін өзі асырай алатын аймақтарға бір демеу беру, серпін беру. Өйткені өзіңіз білесіз, қазіргі бәсекелес заманда не керек мына экономика нарықтық қатынаста? Бәсекелестік керек қой? Керек. Мониторға назар салыңыздар, сүрінген әңгімелерді жалғастырамыз. 1990-2000 жылдар аралығында Державиннен тұрғындардың 50%, Курчатов пен Жаңатастан 45%, Қаратау мен Қарқаралыдан 35%, Арқалық пен Кентау, Сергеевкадан 28%, Абай қалашығынан халықтың 25% көшіп кеткен. Енді оңтүстік Қазақстан облысына келіп отырсыз. Кентау қаласының бүгінгі тіршілігі қандай дейді? Соңғы жылдары түзеле бастады. Өйткені Кентау трансформатор зауыты қайта қарқынына еніп, әзіргі Қазақстанда тек зауыт өте қарқынды жұмыс істеп жатыр, дамуы да өте жоғары, сол себепті әсерін экономика тигізе бастады. Әрине, мына жерде проблема жоқ деп айтуға болмайды. Облыс тарапынан да қомақты мөлшерде қаржы бөлініп жатыр. Неге? Қалалардың проблемасы ол тез шешілу қажет проблемалар. Өйткені білесіздер, қалалар ол ауылдық жерлер сияқты жаңағы күтетін жайы жоқ. Сол себепті ол облыстан қолдау да жеткілікті. Кентаудың жалпы несіне қарайтын болсаңыз, әзір инвесторлар да келе бастады.
Егер жергілікті қалта әкім ұйымдастыратын болса, қаланы кішкентай қаланы бірден көтеріп жіберуге болады. Өндірісті көбейту керек. Берілген әкімдерге ақша түсіп жатыр ма? Басымен жауап беру керек. Мысалы, әкімдер балабақша жоқ қой. Бизнесмендер шақырып алсын, екеу-үшеуін, мына жерге жер берем, балабақша салыңдар, сенгі жеке мен көмектесем десе, ол бір жылдың ішінде балабақша ашатын, ол бюджетке қарап отырмайды. Халықты жұмылдыру керек. Че, мына қараңыз, бәрін оны бір неге қоя берге болмайды. Бір екі мысалмен айтып кетейін, өздеріңізге не болсын да. Жаңағы сіздің жаңағы, мен айтып болайын сосын айтасыз. Мен жаңағы сіз айтып кеттіңіз ғой, бизнесті жұмылдыру керек. Мысал үшін айтайық, былтыр 100 балабақшаны 46 мың орындық. Оны кәсіпкерлер салды. Кәсіпкерлер өз ақшасына кәсіп ретінде ашты. Ол республикадағы салынған орындардың 30%-дан астамы оңтүстік Қазақстан облысында. Оны барлық жерде үлгеретін. Неге? Өйткені біз көрсеттік, міне мүмкіншілік бар, ашасың, халықта мына жерде сұраныс бар, өзің ақша тап, біз жағдайды жасаймыз. Қолдауды біз жаңағыда мемлекеттің беріп жатқан субсидиясы басқаны тіке бәріне бердік, жасап жатыр әзір. Ендеше құрметті көрермендер, қазақтың мықты жігіттері, азаматтары талқылап жатқан шағын қалалардың мәселелерін ары қарай сіздерге түсінікті ету үшін келесі бейне сюжетті ұсынамыз. Эфирде Даму ток-шоуы. Шағын қалаларда өндірістің жекелеген түрлері ғана жолға қойылғандықтан еңбек нарығында балама жұмыс орындары тапшы. 90-шы жылдардың басындағы әлеуметтік-экономикалық дағдарыс кезінде бір салалы өндіріс ошақтары толықтай тоқтап, ғимараттары жекеменшікке өтіп, жаппай талан-таражға түсті. 1990-2000 жылдар аралығында осы шағын қалаларды мекен еткен халық жаппай қоныс аударды. Коммуналдық желілер мен инфрақұрылым нысандарының 90% 1990 жылға дейін тартылғандықтан әбден іріп шіріген. Тозу деңгейлері 80-90% құрайды. Қаладағы негізгі нысандар өткен ғасырдың 40-50 жылдарында салынған, көбі жөндеу көрмеген. Кеңес одағы кезінде бұл қалаларда кәдімгі үлкен шаһарлардағыдай қоғамдық көліктер қатынап тұрған, ал қазір көпшілігінде қоғамдық көліктер атымен жоқ. Енді құрметті көрермендер, біздің ұранымыз дамуы артта қалу емес. Мәселеге байланысты мына моноқалалардың барлығына тән проблема, бұл мына әлеуметтік нысандардың жарамсыздығы және коммуналдық жүйенің 80%-ға тозу болып тұр. Жалпы республикада және Кентауда апатты жағдайда тұрған ғимараттар бар ма? Осы жөнде көрмеген мәселелер. Сонымен бірге мына осы моноқалалардың бірінші проблемасы бұл жұмыссыздық. Жастар арасындағы жұмыссыздық. Жастар арасында жұмыссыздық бұл жасалатын қылмыстың бірінші негізі болып отыр, иә? Моноқалаларды бөлген кезде ол не үшін бөлдік? Ең бірінші, мысалы, әлеует жоғары, ол шараларды, кейінгі оларға қолданылатын шараларды нақтылау үшін. Бағдарламада инженерлік инфрақұрылымға 21 миллиард бөлді. Екінші бағыт ол диверсификация дейміз, және шағын және орта бизнесті дамыту. Яғни ол кешенді жан-жақты шаралар көзделген. Енді оған бөлінген ақша әзірше былай 21 миллиард инфрақұрылымға, 9,5 миллиард диверсификацияға және жұмыссыздыққа 1,16 миллиард. Өзімізде мына бүгінгі осындай бағдарламаның болып жатқан себебі де күн тәртібіне келуі де осының бәрі мемлекеттің бастамасы, мемлекет басшысының бастамасымен болып жатқан нәрселер. Проблема жоқ емес, ол бар. Проблема былайша айтқан кезде уақыттың алып келген нәрсесі. Бізде өтпелі кезең болды. Бізге жаңа мемлекет құрылды. Экономика толығымен жаңа үрдіске өткізілді, жаңа нарықтық экономикаға. Сол кезде бұрынғы қатынастар істемей қалды. Шағын қалаларды дамыту мәселесі бұрында айтылған. 2003 жылдар осы проблема республика деңгейінде көтерілген болатын. Тіпті сол жылы үкімет қаулысына сәйкес 2004-2006 жылдарға арналған шағын қалаларды дамыту бағдарламасы қабылданды. Енді бүгін осы жаңа бағдарламаға байланысты қандай жұмыстар атқарып жатыр деген сұрақ бар. Моноқала деген сөз, ол диагноз, былайша айтқанда. Ол әлеуеті жоғары болсын. Біз енді былай шартты түрде бөлдік әрине. Бағдарлама оңтайлы болу үшін. Ол әлеуеті жоғары болсын, орташа болсын, төмен болсын. Ол моноқала болғандықтан бір неге кәсіп, ол бір қауіпі бар деген сөз. Яғни ол бір салаға емес, бірнеше салаға тәуелді болса, диверсификация болса мысалы, да? Енді мысалы айтады, 20 жыл бойы не істеді, бүйтті сөйтті. Мысалы мен былай айтайын, 2000 жылға дейін үкіметте ақша болған жоқ. Сіздің ұсынысыңыз қандай? Өйткені мына сіздің сөзіңе қарасақ, баяғы кең заманда ол сондай мүмкіндік болды. Қазіргі тар заманда ол мүмкін емес дегенге келеді сіздің айтып отырған. Жоқ. Мәселе бұнда емес. Мәселе мына жерде. Бұрынғы өндірістік тек қана бір-екі көзге
қарап қалған қалаларды қазіргі кезде диверсификация алып, қазіргі заман талабына сай, сол жергілікті бір мүмкіншілігін соны сәйкестіре отырып, жаңадан бір серпін беру. Қай жағынан болса да сол қаланы жаңа жағынан қалай дамытуға болады? Мәселе осы да жатыр емес, соны неге айтпайсыз? Енді сол үшін үкімет бағдарлама қабылданды. Сол бағдарлама бір-екі сөз, енді бүкіл бұлай лекция етіп айта алмаймын. Бір-екі сөз бен. Биыл мына қалалар бойынша бағдарлама қабылданды. Мынау сіздің айтып отқан ой бойынша, Кентау бойынша жасалып жатқан жұмыстар мысалы үшін, ол соңғы 2 жылда қарқынды жүргізіліп жатыр. Ол қандай деген? Мысалы үшін, бизнестің жол картасы бойынша әрбір кәсіпкер, мен өзім тіке өзім айналысып жатыр. Егер мемлекеттен субсидия алғысы келетін болса, банкта қымбат азақша білесіздер, 14-15%. Соның жартысын, 7%-ын біз субсидия алып отырамыз. Олардың алған пайызы өте төмен болу үшін. Кейбіреулер бар, 10% алады да, біз 7%-ін жауап, 3%-дан ол кредит алып жұмысын жасап жатыр. Жоқ, сіз мені түсінген жоқсыз. Мен айтайын отырғаным, мысалы үшін, Кентай қаласында тұратын бизнесмендердің сол жердің ерекшелігі қандай басқа аймақтан? Мысалы үшін, немен ерекшеленеді? Кентау қаласы, Кентау өңірі дейікші ал. Ол жалпылама сөз ғой, бизнес субсидия, ол түсінікті нәрсе. Оны Қарағандыдан да жасауға болады. Кентау қаласының адамдарының басқа қалалардан айырмашылығын Өскемен жақта Кентау өндірісі бар. Соған қатысты лайықтауға болады. Ана батыс аудандарында мұнай газға қатысты. Орталық Қазақстан ауыл шаруашылығы. Сіздерде не бар сонда ерекшелігі? Мен сіздің айтып отқан нәрсе әзір жалпылама. А мен нақты нәрсені айтып отырмын. Кентау трансформаторлық зауыты бар. Бірақ бұл бір жақсы, екі... Юж Полиметал. Істеп жатыр. Олар шығып жатыр ма? Оның өндірісін көріп жатырмыз ба? Қай жерге тарайды? Оны өздеріңіз енді көріп жатырмыз. Зерделеп қараңыз, көресіздер статистикада. Әзір мен сізге айта кетейін. Мынаны толықтырып айтайын Кентау бойынша. Кентау бойынша әзір индустриалдық аймақ ашып жатыр. Орта және кіші шағын кәсіпорындарға жерін тегін береміз. Бүкіл коммуналдық жағынан осы қолдау жасап отырық. Инфрақұрылым тегін салып береміз. Ашам дегендерге бүкіл субсидияны тіке беріп жатыр. Қызығушылық та бар. Мына Кентау трансформаторлық зауытымен бірлесіп, оларға олардың тапсырыстарын тіке алып беріп жатыр. Олар да өздері соны қолдау көрсетіп тұр. Яғни Кентауда кәсіпкерлікті ашатын болсаңыз, қай салада болсын, қаласаңыз шаштараз болсын, қаласаңыз өндіріс болсын, әр салада ашатын болсаңыз, сіздің алған банктен алған кредитіңіздің 10%-ын біз бюджеттен жауып отырамыз. Яғни не? 11%-дан кредит алдыңыз ба, или 12%-дан 10%-ын жауып отырамыз. 1, 2, 3 пайызбен сіз кредит аласыз. Яғни бұл бизнеске бұдан артық не керек? Студия қонақтарының сұрақтары. Қазіргі таңда жол картасы бағдарлама бойынша 40 ақша аймақтарға бөлініп жатыр. Сол бағдарламадан бөлінген ақша қаражаттарында қазір қандай жобалар іске асуда, сол жайлы білгім келеді. Бұл үш бағытта жаңағыдай жалпылап айтқан кезде мемлекет қолдау. Яғни сіз банктен кредит несие алатын болсаңыз, оның 7%-ын субсидия жасап отырамыз. Екіншісі, сіздің кепілдігіңіз жетпей жататын болса, 50%-ға дейін, кей жағдайда 70%-ға шейін мемлекет кепілдік береді сізге, оны несие ала білу үшін. Үшіншісі, сіздің инфрақұрылымыңыз жоқ болатын болса, бүгінге дейін болмаған толық инфрақұрылымды сізге мемлекет салып береді. Бұл бағдарлама бойынша өткен әзірге алып жатқан бізде 50 шақты жоба осы жылдың өзінде алды. Өзінің тапсырысын берген тағы 100 шақты жоба бар. Олар өздерінің ешқандай несі жоқ, алып жатыр оның. Әзірге кезде қарап отырсаң, Қазақстанда көп өзгерістер бар, көп жаңа өндірістер ашылып жатыр. Бірақ бұған осындай ашылып жатыр деп қарап отыруға болмайды ғой. Мен қарап отырмын, Қазақстанның потенциалы одан 10-20 есе көп. Әрбір ауылдың қасында егін егіліп жатыр. Мал шаруашылығы бар. Басқа бірдеңе істеліп жатыр. Соларды дұрыстап біздер жолға қоймасақ, біздер еш уақытты көтере алмаймыз. Енді келесі сюжет. Моноқалаларды дамыту бағдарламасы туралы дайындалған болатын. 2012-2020 жылдар арналған моноқалаларды дамыту мәселесі күн тәртібінен түсіп отқан жоқ. Үкімет қабылдады осы бағдарламаны. Қыруар қаржы бөлінді. Енді осы бағдарламаны қандай тетіктер арқылы жүзеге асыру көзделіп отыр? Жалпы бұл бағдарлама қандай тәжірибеге негізделіп жасалды? Келесі сюжеттен оны білетін боласыз. Эфирде Даму ток-шоуы. Ел үкіметі 2012-2020 жылдарға арналған шағын қалаларды дамыту бағдарламасын қабылдады. Бұл бағдарламамен тұрғындардың жалпы саны 1,5 миллион адамды құрайтын және жалғыз ғана саланы тірекеткен 27 шаһар гүлденетін болады. Бағдарлама мынандай негізде жұмыс істейді. Біріншіден, тиімді несиелендіру жүйесін қалыптастырып, шағын және орта бизнесті дамыту. Екіншіден, ірі өндіріс орындары мен кәсіпорындардың жұмысын жандандырып, оған инновациялық технологияларды енгізуге инвестиция тарту. Үшіншіден, әлеуметтік
әлеуметтік нысандар санын көбейтіп, инфрақұрылымды жаңалау. Осы шараларды жүзеге асыру үшін 2012 жылға республикалық бюджеттен бірінші кезектегі абаттандыру жұмыстарына 6 миллиард теңге бөлінді. Жалпы мұны қалаларды дамыту бағдарламасын іске асыруға 2013 жылы 38,12 миллиард теңге, 2014 жылы 43,12 миллиард теңге, ал 2015 жылы 53,19 миллиард теңге жұмсалмақ. Я достал моноколлар дамуту бағдарламас қандай тәжірибеге түйіліп жасалмағы. Сонымен бірге, мына биылғы жылы моноколларды қалтында қалтында келтіру шараларына республикалық бюджеттен сәке 6 миллиард тенге бөлінді деп отырмыз. Оның қанша пайызы Кентаудың есебесіне бұйырды? 6 миллиард ол, былайша айтқанда, ағымдағы нелерге. Әр қаражат бөлінеді дамуға және ағымдағы мәселелерге. Мына 6 миллиард ол пилотты түрде бағдарлама қабылданбай тұрып пилот түрде үкімет бөлген. Жалпы на қарапайым жұмыстарға абаттандыру, көгалдандыру, бірақ келесі жылдан бастап инфрақұрымға 21 миллиард. Оның үстіне 6 миллиард жыл сайын болады. Мүмкін 6 миллиард көбейеді на ағымдағы нәрсе. А дамуға 21 миллиард. Жаңа өзіңіз сұрағыңызға 6 миллиардтан бізге түсіп отқан 240 миллиондай теңге. Ол енді биылғы жылы жаңа айтып отыр ғой әріптесімізде пилоттық жоба, яғни біз бірінші жағы абаттандыруға мектептердің жылу жүйесін жөндеуге балабақшалардың сондайға деп биыл жобасады. Бірақ келесі жылдан бастап біз үлкен-үлкен жобаларды енгізіп отырмыз. Жаңа құрылыстар салуға, үйлер салуға, аурухана, мектеп. Жаңа бағдарламаны айта кетейін. Оны біз жергілікті жерде жүріп, жаңа өзіңіз айтқан сияқты, жергілікті мамандарды тартып, Кентауда қандай потенциалдар бар, үлкен кәсіпорын ашуға. Бір кәсіпорынға тіреліп тұрмыз. Одан басқа қандай кен орындары бар? Одан басқа өндіріс бойынша, өндіріске кедергі болып отқан барлығын сараптап, қандай мамандар, кімдер, олар қанша адамдар? Міне, сіз жап-жас жігітсіз, өндірісте жұмыс жасаған жоқсыз. Халықпен бар, біраз жинап, жиналыс өткіздім осынша күні. Осынша адамның айтқан ұсыныстарын басшылыққа алдым деп айта аласыз ба? Айта аламын. 2010-2020 жылдарға бізде моноколлар дамыту бағдарламасы қабылданды дедік. Оның талабы бойынша өндіріс көлемін 20%-ға көбейтеміз дедік. Шағын кәсіпорындарды 2 есе көбейтеміз дедік. Жұмыссыздықтың көлемін 5,5%-ден асырмаймыз деп отырмыз. Біріншіден шағын қалаларды көтеру үшін, жұмыссыздықтарды жоқ қылу үшін, халықтың әлеуметтік жағдайын көтеру үшін не керек? Өндіріс керек. Өндіріс болмаса жұмыс істейтін орын болмайды. Қайтадан өндіріс орындарын көбейту керек. Оны қалай көбейту керек өндіріс орындарын? Жаңа айтып отырамын, және де айналып келгенде біздің үкіметке барып тіреледі соның бәрі. Үкіметтің адамдары, әкімдер, басқалары ашылып атқан жаңа жеке кәсіп орындарын бәріне көмек беру керек, шақырып алу керек. Қанша статистика бойынша жеке кәсіп орындар ашылды, соның 100-ден 2-10 істеп жатқан болуы мүмкін. Тәуке, жаңа әлеуметтік экономикалық маңызды мамандықтарға квота беру мәселесі, кадр мәселесі. Барлық нәрсе көшенді. Міне, ауылға жіберіп отырық па? Ауылға жіберген кейін ол да бір керек нәрсе. Жаңа подъемнен беріп бәріне. А бірақ біздің бізге әзірге басты мақсат мемлекеттің әзіргі саясатында да жұмыс орнын құру. Ол үшін не керек? Үлкен кәсіпорын, өндіріс. Одан кейін барып айналасында орта және кіші кәсіпорындар пайда болады. Құрметті көрермендер, эфирде даму ток-шоу шағын қалалардың шамы сөнбесіндегі тақырыпта ой өрбіткен болатын. Енді 90 ауыз сөздің тобықта түйіні тізгін тарт, бір ауыз сөз айтайық. Не айтылмады, не айтылды? Біздер тәуелсіз мемлекет болып отырмыз. Әлде де уақыт зымырап өтеді. Біздер не істедік? Өткеніміз қалай, бүгініміз қалай, болашағымыз қалай болады? Осыған мемлекеттің, елдің бірлігі, мемлекеттің болашағы зор үлкен мемлекетке айналдыруымыз керек. Оны үшін біздер бәрімізге де аманат болашақ ұрпақтың алдында. Атсалысуымыз керек, шағын қалаларды, үлкен қалаларды бәрін құрып, болашақ ұрпақ қалдырып кетуіміз керек. Бұл қала, бұл біздің интеллектуалдық, өндірістік, барлық нәрсенің орталығы қала. Қаланы жоғалтсақ, мемлекетті жоғалтамыз. Сол себепті мына әзіргі бағдарлама, әзіргі қолдаулар өте өрінді, өте дер кезінде. Және мен айтарым дегенім, біз әзір мына сөзді мынау неден қорытындылайтыным, сөзбен тартысқанша мен әрқайсыңызды бір жыл, 2 жылдан кейін мынада бағдарламаның нәтижесі қандай болып жатыр, Кентауға шақырып осы жерде соны жалғастырып осынау. Осыдан 4-5 жыл бұрын мен бәріне қосылатын едім осын. Бірақ қазіргі кезде көп мәселе жүйелі түрде істелу. Көш жүре түзеледі ғой. Иә, жұмыспен қамту, жолдың картасы, индустрияландыру бағдарламасы. Енді қазір моноқалалар
Яғни жан жақты қазір үкімет зейін қойып жатыр. Билікке халық бағыну керек, ал халыққа билік қызмет көрсету керек. Шағын қалалардың болашағы негізінен ауыл шаруашылығын басында айтып кеттім, сонымен тығыз байланысты болады да, өйткені басқа мүмкіншілік жоқ. Шағын қалалардың дамыту үшін бұл жергілікті өзін-өзі басқару бір қадам болса да соған жақындау керек. Сондықтан мен айтамын, бұның мәселенің бәрі жүйелі түрде шешілу керек. Бір адам емес, әкім жақсы, әкім жаман емес, жүйе болу керек. Жүйе болса бәрі де келеді орнына. Бір нәрсеге қуанамыз. Бүгін бар саланың өкілдері бас қосты. Ендеше бір шешімі табылсын деп тілейміз. Қаланың үлкен күшісі болады, бірақ халықтың үлкен күшісі болмайды. Қиырдағы шаңы шыққан шағын қала тұрғындары Алматы мен Астананың жұртынан бір сатыда төмен тұруы тиіс емес. Осы мақсатты берік ұстанғанда ғана бағдарлама баянды болмақ. Біз дамыған ел боламыз. Келесі аптада Даму ток-шоуында кездескенше.